Коммуналдық төлемдер, телефон мен ұялы байланыс қызметтері, депозиттерді толықтыру, кабельдік теледидар және интернет үшін ақыны Сбербанк онлайн жүйесі арқылы тегін төлеуге болады. Жаңашылдықты Сбербанк акционерлік қоғамы ақпанның 16-нан енгізіп отыр. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Сбербанк акционерлік қоғамының қызметтерін пайдаланатын тұрғындардың құлағына алтын сырға. Ендігі уақытта қаржы институтының пластикалық карточкасын ұстайтындар Сбербанк онлайн жүйесі арқылы қызметтер үшін төлемдерді тегін жасай алады. Жаңашылдық ағымдағы жылдың 16 ақпаннан бастап жүзеге асырылуда. В обновленной версии Сбербанк онлайн. Сбербанк онлайн жүйесі жаңартылды. Енді клиенттер коммуналдық қызметтер үшін ақы, яғни газ, жарық, жылу, телефон, интернет, кабельдік теледидар және ұялы байланысты ешбір комиссиясыз төлей алады. Депозиттерді толықтыру, кредит төлеу, ақша аударымдары, операцияларда ақысыз жүргізілмек. Енді алтын уақытыңызды жоғалтып, банк филиалына келіп әуре болмайсыз. Интернетке қосылған компьютер мен ұялы телефон арқылы кез келген жерде бұл қызметтерді ешбір қиындықсыз атқару мүмкіндігі туды. Сондай-ақ жолда жүру ережесін бұзған үшін белгіленген айыппұлды да осы жүйе арқылы өтеуге болады. Стать пользователем Сбербанк онлайн? Сбербанк онлайн қызметіне қосылу өте жеңіл. Ол үшін банктың төлем картасы ғана керек. Ал құпия сан мен логинді банкоматта не төлем терминалында алуға болады. Толық ақпаратты қаржы институтының бөлімше 39-09-82 және 39-09-26 нөмірлері арқылы білуге болады. Жалпы бүгіндері қаржы институтының қызметтерін белсенді түрде 7000-нан астам петропавлдық пайдаланады екен. Олар үшін бүгіндері 100-ден астам қызмет түрі қол жетімді. Мағжан Ахмайдина, Тимур Рахматуллин, муниципалдық телеарна.